Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандарым. Бүгін сіздермен бірге апта соңынан, яғни права алу үшін тестке дайындықты бастайтын боламыз. Бұл сайт маған өте жақсы ұнады. Яғни сіз тестке дайындық үшін 32 балл жинауыңыз керек, 40 балдан. Яғни машина айдауға права алу үшін. Машина права алу үшін бірінші сіз апта школада оқисыз. Сіз куәлік аласыз 2 айлық. Одан кейін барып тестке барасыз. Тесттен 32 балл жинап, вождениядан жақсы машина айдасаңыз, онда сізге права беріледі. Енді мына жерде қай автокөліктің жүргізушісі аялдау қағидаларын бұзды. Енді мен дайындалып жатырмын, аз уақыт болып дайындалғанмын. Егер дұрыс жауап жазса жасыл, соған қарап отырыңыздар. Қате болса қызыл жанады. Сіздер тек жасылды ғана жаттауға әрекет етіңіздер. Түсіндіңіздер ме, әріптестер? Енді бұл жерде екеуі де бұзып тұр. Өйткені мына жерде түсіндірмесі бар міне. 30 метрден жақын жерде аялдауға тыйым салынады дейді қиылыстарда. Әрине, трамвайға жол беруге міндетті. Екі жүргізушіде міндетті деп ойлаймын. Міндетті екен. Мына жерде түсіндірмесі бар. Осыны көріп оқысаңыздар болады. Енді тестісін ары қарай өтемін, өйткені менің лимитім мына жерде 10 минут қана берілген да. Видеоға түсіру үшін, сол үшін уақыт бітіп қалады. Осы жағдайда тура тұрған бағытта қозғалу ниетті қызыл түсті автокөлік жүргізушісі дейді, тура бағытта қозғалысын жалғастырады дейді, оңға бұрылуға тиіс дейді. Оңға бұрылу. Солға бұрылу кезінде жеңіл автокөлік жүргізушісі, солға бұрылу кезінде көлік жүргізушісі дейді. Жүк автокөлігіне жол бере ма, әлде бірінші өте? Басы санайын енді. Жүк автокөлігіне жол бере, одан кейін барып бұрыла. Сұрақты оқып, жауапты көрсетіңіздер болады. Оңға бұрыларда сіздің әрекетіңіз дейді, оңға бұрылады. Жолыстан бірінші өтеміз дейді, өйткені біз оңға жақын келе жатырмыз. Тыйым салынады ма еді? Ондай сүйрет жоқ. Бұрылуға дейін. Автобусқа тыйым салынады, өйткені рұқсат етілген. Бағдаршамның несі жанып тұр екен. Бұл үшін рұқсат етіледі. Сары бағдаршам үнемі жыпылықтап қиылсын тұр. Кімге жол бересіз дейді? Үнемі жыпылықтап тұрса дейді. Ешкімге. Жүк автокөлігінің жүргізушісі қиылыста жүріп өтеді. Жүк автокөлігінің жүргізушісі жүріп өтеді деді. Қиылыстан ол қаяққа қарай кетті. Ол бұрылайын деп жатыр. Ол былай кеп бұрыланбайды. Өйткені екінші жол өтеді. Ал ары қарай кетсе, былай қарай тіке кетсе, онда ол бірінші жол өтеді. Біз оған жол береміз. Мына жерде былай бұрылуға болады, бірақ біз мына белгіге қарай жол беріңіз деген. Кімге жол бересіз сен былай тұрған кезде? Оң жақтағы мына көлікке жол беруіміз керек, иә? Екеуіне де жол береміз ғой. Вот видео көру керек та, сол кезде көресіз. Қай жерде аялдауға рұқсат деді? Үшінші. Бірінші, екінші, үшінші. Кез келген жерге рұқсат етіледі ғой. Депоға кіру тұрамын. Жүргізушілерге. Сіз қиылыстан тура бағытта өтіп келе жатып, сол жақта жеңіл автокөлікке жол бересіз бе?
Бүгін сіздің тура бағытта қозғалып келе жатқанда сіздің әрекетіңіз. Мына басты жол, сіз жүріп келе жатсыз, трамвайға жол бересіз бе? Трамвайға жол бересіз, өйткені ол трамвай тоқтай алмай ол. Сіз осы жағдайда жолаушыны отырғызу жүзеге асырамыз. Рұқсат етіледі. Қайсымен сізге өз қозғалысыңызды жалғастырамыз. Мына жақпен жүре алмаймыз, иә? Деп өтіп кете аламыз ба? С шартысы бойынша А және С екен. Қызыл автобус жүргізушісі қиылысына дер кезде кімге жол береді? Қызыл автокөлік жүргізушісі қиылысына трамвайлардың екеуіне де. Венусты қан кету деген жаңа біз. Үздіксіз ағады. Венусты қан кету үздіксіз ағады. Бұл табылады. Бұлақта қозғалу кезінде сіз қыз. Бірінші өтесіз. Жүк көлігіне жол береді екенбіз. Билікке де қарау керек. Тек оңға. Трактор арқылы қозғалу сережелеріне қарсы келеді. Және бұдан басқалар. Құлапты бұл жүргіз сегілді мекенде жүрі кезінде. Жоңында шыққан қолда. Басымдық дегенде. Сіздің жол берге алында тоқтауға рұқсат етіледі ме? Тілім салынады бұл жағдай. Бір сызық болса не болады? Кімге жол бересің? Солға бұрылар кезде кім? Асқан тоқтау болайын деп қалдым. Сіз тура бағытта жүріп келе жүк көлікке жол бересіз бе? Тура бағытта. Өйткені оған жақтан келесі жеңіп. Болады ма? Тура кетіп тыйым салынады. Рұқсат етіледі деген. Бұл жағдайда қандай автомобильге жол бермейміз? Бұл жағдайда қандай автомобильге жол бермейміз? Машина да көлік. Жүк көлік. Сіз жасыл болып жансаңыз, сол дұрыс жауап таңдаңыздар. Жүк көлігін басу зор рұқсат етіледі. Ерді басымдық белгісі. Бірінші болып, мына жақта жүк көлігі өтеді. Өйткені өзім белгі болып тұр. Мен жоғал. Елді мекенде дейді. Мен жоғал. Апта көлікті жері өтті. Елді мекенде 90 жоғал. 60 ке, 60. Капиллярлыққа өзі ұстағатын соң капиллярлық. Бір кек ағады. Капиллярлы деген ол бір келгі ағыз қан кетудің үш түрі бар, капиллярлы венозы апиллярлы. Қызшы, бірінші жол дейді. Нәжіре тоқтайсың, бірінші. Жағдайда қандай бөлімдірісі маңызды. Қызшы, жағдайда жағдайда.